Салафизм мұсылмандардың алғашқы ұрпағы кезіндегі ерте қауымның өмір салты мен сенімін насихат еткен исламның бір тармағы. Салафизмнің бүгінгі түсінігі бойынша діннен безгендермен белсене күресу әр мұсылман өмірінің ажырамас бөлігі. Қасиетті кітаптың салафилік түсіндірмесіне сай, мұны Құран мен сүннетте Мұхаммед пайғамбар өсиет еткен. Салафизм бүгінде дүниежүзінің сунниттік аймақтарында тез тарауда. Мұсылман сунниттердің 10% салафиттер. Дегенмен 20 ғасырдың басында салафизм шағын ғана дінбұзар ағымның бірі болатын. Қазақстанда салафизм 1990 жылдың басында пайда болды. Сол кезден бері Қазақстанның ресми дін өкілдері мен зайырлы билігі түрлі тәсілмен салафизм идеяларының тарауына қарсы тұруда. Қазақстанда салафия атауымен қатар салафиттерге қатысты ваххабизм және ваххабиттер терминдері кеңінен қолданылады. Атап өту керек, Орта Азияда ваххабиттер деп кез келген радикалды ағымды атайды. Салафиттер мен ваххабиттер арасын бөліп жару жасанды. Өйткені олардың барлығы өздерінің дәстүрлі исламның еш қоспасыз таза дінін ұстанушылар деп есептейді. Соңғы жылдары салафизм еліміздің батыс аймағында кең тарай бастады. Дәстүрлі емес діни ағымның шырмауына түсетіндер әдетте исламнан хабары шамалы адамдар. Батыс Қазақстан облысының Қазталов ауданы тұрғынының діни сауатсыздығы оның отбасына жайсыздықтар әкелді. Жолдасыммен мектеп кезінен танимын. Мектеп кезінен бірге оқып, бір класста оқығанбыз. Сол өзім бітіргенмін. Сол бітіргеннен кейін 2 жыл мұғалім болып, содан кейін сол жолдасым алып қашып кеткен. Сол кісіге тұрмысқа шыққанмын. Ол кезде ол дін жолын ұстанған жоқ, кәдімгідей армияға барып келіп, солай өзі таэквондодан сабақ берді. Содан кейін бізде ол кезде 99 жылдары кішкене қиындау заман болды, жұмыссыздық болды. Сол жұмыстан қысқарып қалды. Сосын енем қайтыс болды, ата-енем. Сосын біздер қалаға көшіп келдік. Біздер ол кезде квартирада тұрдық, Америкада. Сосын өзіміз жер алдық, очередьпен. Сосын енді қашанғы неде тұра береміз деп үй салдық, Челябинск жақтан. Сол үй салдық, үй салғанда бұл жолдасым үйді жақсы салады, строитель болды, жақсы хабары бар. Сосын сол үй салып жүрген, бұның үй салғанын тағы естіген ғой, бір-бірінен естиді, осындай үй салып алыпты деп. Сосын тағы да көмекке шақырды достары. Біз үйіміз салып берші деп, сол анаған барып көмектесіп, маған барып жетіп жүр. Строитель ма? Қандай мамандық? Строитель, каменщик. Сосын көмектесіп жүргенде сол кездерде бір кісімен танысқан. Ол кезде менде уже өзінде ИП болды автовокзалда. Сонда жұмыс жасап жүрдім, ол таксовать етіп жүрді. Сосын бірақ арасында жаңағыдай неге барады, құрылысқа барады, бос уақытында түнде таксовкаға шығады. Сөйтіп жүргенде жаңағы Самғат деген ағаймен танысқан. Сосын сол Самғат ағай келді, бір күні сақалды, қысқа балақты, шашы жоқ. Солай күнде өзі алып кетеді датчыға жұмыс етуге. Сонымен жақсы қарым-қатынаста жүрді, бір жылдай ма жүрді. Мен бірақ мән берген жоқпын оған. Сақалына да мән берген жоқпын, киіміне де мән берген жоқпын. Мен мұсылман ба, мұсылман, әйтеуір намаз оқиды, таза адам деп солай жүре бердім. Бір күндері келді жолдасым. Мен шалбарымды қысқартып берші деп. Сосын мен күлдім, қалай қысқартамын, өзі нормаль жақсы болып тұр ғой деп. Сосын жоқ, мен тобықтан жоғары қылуым керек деп. Сосын мен түсінбей қалдым, қалай сонда сен Чарльз Чаплин ұқсап жүресің бе деп просто күлдім енді. Сосын ол айтты, жоқ, осылай болу керек деп. Сосын жақсы, енді саған солай ұнаса қысқартып бердім. Солай жүрді. Бір күндері уже сақал өсіре бастады жайлап. Қырынбайсың ба десем, жоқ, қырынбаймын мен, енді сақал өсіремін деп. Сосын бір күндері уже сен тойға барам десем, жоқ, баруға болмайды, арақ ішетін жерге баруға болмайды. Сосын жұмада шетпек пісірме, шелпек нетпе, ондай болмайды, бетін сипама, уже тыйымдар көбейе бастады. Сосын бір күндері шықты, қыздарды біздер хиджаб кигізуіміз керек, сабаққа хиджабпен бару керек. Ол арасында қыздарды сабап жүрді. Мен жұмыста болғанда қызымды сабайтын көрінеді. Сосын дейді, мен келгенде ештеңе болмағандай нетіп солай жүреді екен. Сосын қызым маған айтуға қорқады екен. Сосын бір күндері мен постоянно жұмыс істеймін да, қыздарға көп не бермейтін болып тұрмын, мән бермейтін болып тұрмын. Сосын бір күндері айтты, осылай мен хиджаб, маған өзім сұрадым бос уақытында, саған хиджабпен барған ұнай ма, намаз оқыған ұнай ма, неге солай істейсің сен? Мен дейтін, папамнан қорқамын, осылай сен жоғында бізді сабайды, біз айтсаңдар өлтіріп тастайды. 18 жасында өзі танымайтын жігітке сол алдап барып соған тұрмысқа шығарып жіберді қызымды. Мен ойлаған жоқпын ол кезде тұрмысқа шығады деп, онда да ой болған жоқ тұрмысқа шығады. Одан бұрын 1-2 раз айттым, мен қызыма осылай жігіт қарап жүрмін. Оларда мына салафиттарда әкесі береді қызды
қыздарын әкесі қандай жігітке бергісі келеді, өздері сондайға береді. Одан бұрын бір ер адам алып келіп бізбен құрдас. Ол кезде біздер 40 жастамыз, 38 жаста болдық. 38 жастамыз, сол 38 жастағы ер адамды алып келді, соған екінші әйелдікке беремін деп қызымды. Сосын мен оған келіскен жоқпын, мен айқайласып, даже шыны керек участковый шақырттым енді. Қызымды бермеймін деп, екінші әйелдікке бермеймін деп. Сосын сол участковый шақыртып, содан әйтеуір қызымды алып қалдым бермей. Сосын қызым өзі де шошып кетті, екінші әйелдікке бармаймын. Содан кейін ақыры тағы бір жігітті алып келді 91-ші жылғы. Сол салафизмде жүр тоже. Соны алып келді, осыған берем, ол үйленбеген жігіт деп. Оған да қарсы болып жүргем, бірақ үйден өзім алданып қалдым. Алданып қалғанда қызым айтты, мен жұма намазына барып келемін деп. Сосын сөйтіп шығып кеткен, ол жұма намазына емес екен, сол әкесімен кездесіп, екеуі сол жақтан шығып кетті. Ол кезде үшінші күні маған келді, қызым уже паранжа киіп алған. Сосын сұрап едім, сен осылай ұнай ма, өзіңе өз еркіңмен кеттің ба деп. Иә деді, мен өз еркіммен кеттім, мен өзім паранжа кигім келді деп. Содан кейін бар, уже уақыт өткесін, 1-2 айдан кейін барып, маған өзі қызым звондады жылап. Мен негізі папамнан, уже папасы сотталып кеткесін бар. Мен негізі папамнан қорыққаннан шықтым, аяқ астынан неожиданно солай келді, маған шығасың осы жігітке деп айқайлап неткесін. Мен иә деп өзім түсінбей қалдым дейді. Қалай шығып кеткенімді, қалай неткенімді деп. Сосын бірақ уже кері алып келейін ба десем, қорқам дейді. Мен уже ант беріп қойдым, мен дейді. Әкеме ант беріп қойдым, мен уәде беріп қойдым, мен бара алмаймын деп. Постоянно Сирияға үгіттеп отырады. Сосын мен сол үшінде мен өзім амалсыз ажырастым. Ажырасу мысалы оңай емес қой, былай қарағанда. Балаларды тірі жетім етіп қою, ол маған оңай болған жоқ, конечно. Сосын тек әйтеуір балаларым Сирияға кетіп қалмасыншы деп, әйтеуір басқа жолға түсіп кетпесінші, бір қызым түсіп кетсе де басқалары нетпесінші деп, аман болсыншы деп. Сосын одан бұрын мен дейтін негізі өзімде даже ол дінге кіріп кетуге қалдым. Қатты қиналғанда уже ойлайсың, ладно, құрсыншы, лучше мен сонда барып нетейін, намазымды оқып, паранжамды киіп жүрейін, әйтеуір. Олар айтады маған, сен дейтін паранжа кисең дейді, мен саған бәрін істеймін дейді, мен саған коттеджда салып берем, машинада алып берем, бәрін істеп берем, тек сен намаз оқып паранжаңды киш дейді. Мен бірақ паранжа киюге қорықтым. Мен намаз оқи аламын, оқуыма болады, бірақ мен паранжа кие алмаймын деп. Себебі паранжа кисем, уже мен Сирияға кетуім керек, оларға бағынуым керек, олармен бірге Сирияға кетіп қалуым керек. Сол үшін мен неттім, айттым, өзім ойландып қой, мен оған Сирияға барып, ана жақта соғыс болып жатыр, мен ана жаққа барып өліп қалғанша, лучше мен осында өлейін деп, сол өзім ойланып, өз-өзімді бірақ әрең тоқтаттым. Бірақ шыны керек, қатты қиналған кезде ойлап жүрдім. Күндердің күні аталған әйелдің күйеуі үйінен кетіп қалады. Бірнеше күннен кейін оған зайыбының Сирияға кетпек болғанда ұсталғандығы туралы хабар жетеді. Тергеу изоляторындағы кездесуден кейін балалары әлі күнге әкесін көрген жоқ. Оны 4 жылға соттады. Қазір ол Петропавлдағы колонияда жазасын өтеуде. Осы тәрізді оқиғалар елімізде аз емес. Дәстүрлі емес діни ағымдарды ұстанушылардың бір рет қате басуынан шаңырақ шайқалып, балалар зардап шегеді. Қазір Қазақстанның барлық аймағында кәсіби теологтар мен білікті имамдар бар. Сондықтан дін жолына түспес бұрын мамандардың ақыл кеңесін тыңдаңыз.